Назарларыңызда информбюро. Алматы қаласының қаржы полициясы оңай жолмен олжаға батқысы келіп, жалған ақша жасаумен айналысқан қылмыскерлерді қолға түсірді. Астыртын цех қызметкерлері трафаретпен компьютердің көмегімен номиналы 2000 және 5000 теңгелік купюраларды үйде отырып жасап келген. Жалпы 12 айдың қорытындысы бойынша экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің қызметкерлері айналымда жүрген 7 миллионнан астам жалған ақша тәркілеген екен. Тағдыр тізесін батырғанда бірден байып, бақты болғысы келген мына екі азамат пәтерлердің бірінде астыртын цех жұмысын дөңгелеткен. Ақша жасауға арналған құрылғылар, компьютер мен трафарет, күдіктілерге 2 және 5000 теңгелік жап жаңа купюралар өндірісін жолға қоюға көмектесіпті. Теңгенің жасырын белгілерін айлакерлер арнайға шалып жасалған қолданбалы құралдар арқылы енгізіп отырған көрінеді. Водяной знагы бар, голова барсын бас. Сол салынады, оңындай бүркіттің басы бар, 5000 теңгелік номиналымен. Соған екінші трафарет салынады да, и оңындай өздері қолдан жасалған аппаратурасы бойынша аппаратураға оңындай қысым арқылы өткізіп, сөйтіп, ең соңында оңындай 5000 теңгелік, Қазақстан Республикасының 5000 теңгелік купюра шығарылған. Тек өткен жылдың өзінде жалған ақша жасау айғағы бойынша екі тұлғамен 12 адамнан құралған 4 қылмыстық топ құрықталып, мүліктері тәркіленіп, бас бостандықтарынан айрылған екен. Көлеңкелі айналымнан жалпы сомасы 7 миллион 111.000-нан астам қаржы, 1500 данаға жоқ жалған ақша тәркіленіпті. Қалалық қаржы полициясы департаментінің басшысы өткен жылмен салыстырғанда қолдан жасалған ақшаның көлемі азайғанымен қылмыс тоқтамай тұр деп отыр. Осы былтыр жылдың ішінде біз екі қылмыстық топ қолға түсірген болатынбыз. Осы қаңтар айының басында тағы да үшінші топ қолға түсірдік. Бұлар Пушнагараев пен Книжников деген азаматтар, осы Алматы қаласының тұрғындары, 2008 жылы сотталған осы жалған ақша жасаумен. Биыл сол біздің жедел қызмет қызметкерлерінің көптеген мынау тексерулердің арқасында осыларды анықтап, осы жылдың басында ұстадық. Жалпы 12 айдың ішінде департамент 1000-нан астам қылмыстың бетін ашып үлгерген екен. Олардың 5-тен 1 бөлігі ауыр және аса ауыр санаттағы қылмыстар. Мемлекетке келтірілген залал толық өтеліп, өндірілген айыппұлдардың көлемі 2,1 миллиард теңгеге толыққан. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, информбюро 1-арна, Алматыдан.